Абай жолы роман-эпопеясы 5-ші бөлімнің жалғасы. Әжесі ұқты да күрсініп, Абайдың бетіне таман төніп кеп маңдайынан ұзақ иіскеп отырды. Айналдым, қарашығым, қоңыр қозым деп алып, аямайды ол деп келіп, көзін жұмыңқырап, басын жоғары көтере берді. Я Құдая, зар тілегім болсын. Бейуақтағы тілегім, осы қарашығыма әкесінің осы ит мінезін бере көрме. Тас бауырлығын бере көрме. Я жасаған, деп құрысқан әлсіз қолдарымен әжімді, мейірімді жүзін сипап бата берді. Ұлжан да ішінен әумин деп бата қылды. Екі ана ортасында жаны ауырған бір бала. Бейуақтағы үшеуінің құпия тілегі, зор шындықпен еміреніп тілеген тілегі осы еді. Абай өзі бетін сипап, ана тілегін барынша қабыл алып бата қылды. Өмірін, балалығын қайта тапқандай, ішіне мол сәуле, игі сәуле кіргендей. Бірақ ол іші, ал денесі әлі ауру. Көңілі сергейін деп еді, етінің қызуы мен басының шаншуы қайта меңдеді. Енді үшеуі де үнсіз, жым-жырт. Даладағы қой қозының шуы да алыстап барып сөнген болатын. Үй іші сияқты далада бүгін дағдыдан тым жым-жырт. Осы кезде Абай мен анасының құлағына ерекше бір жат, суық үн естілді. Біреу ойбай бәуірім деп ат қойып келе жатыр. Бұл елде кісі өлгенде алыстан ат қойып шабатын еркектердің салты бар. Сонда осылайша ойбай бауырым деп шабат. Үйдегі екеуінің де жүректері су ете түсті. Кәрі шеше бұл дауысты естіген жоқ. Ұлжанның көңіліне алғаш қорқыныш үстінде кеп қалған ой, осы үйдің біреуі жазым болды ма, әлде Құнанбайдың өзі жазым болды ма, деп еді. Шошып, елең еткен бойында құлағын сыртқа бұрды. Үркіп қалғандықтан аңғара алмапты. Тасырлатып шапқан ат дауысы жоқ. Өзі жақын жерде және жаяудың үні. Абай бұрын білді. Даусын әдейі жуандатып зорайтып айқайлағанмен баланың үні, тіпті дәл тентек Оспанның үні екен. Ол даладағы ойыннан қайтып келе жатып, жаман ырым анау-мынау дегенге қарамастан қаннен қаперсіз өтірік жылауды үндетіп, ойбай бауырым қодар, ойбай қодар деп санын сабап шауып келді. Қодардың өлімі барлық ауылға да оған да естілген. Жаңа кешке жақын бұлақ басындағы бір тақырға жиналған өзі құрбы бауырларды бастап осылай ат қоюды көп ойын қылған. Тақырдың ортасынан шұқыр қазып, соған бір қу сүйекті әкеп бейітше томпайтып көміп қойып, жан-жақтан андыздап ат қойып ұзақ шуласқан. Ұлжан Абайдың сырқатының үстінде өзін жаңағыдай жаман шошытқан Оспан мінезіне қатты ашуланды. Күні бойы батпақ кешіп, аяғы әрі былғаныш, әрі күс-күс болған Оспанды «Бергел шай балам, бергелші!» деп ешбір сыр білдірмей ұрыспай шақырды. Ұрысып зекіп сөйлесе, Оспан мұндайдағы әдетіне басып, қаша жамандасып, қолға түспей қоятын. Ол қазір шешесіне қарай тарпылдап жүгіріп, дәл от басынан Абайдың төсегіне дейін бір-ақ секіріп, Ұлжанның тізесіне соға дүрс етіп кеп түсті. Шешесі мұны сол қолынан шап беріп ұстап алып, «Сен жаңа ат қойған нәрсені қайдан шығардың? Оның жаман ырым екенін айтпап едім? Үйде бала ауырып жатқанда өлейді қуар жынды неме?» деп жұлқып қалып етбетінен салып, құйрығына шапалақпен салып жіберді. Оспан әкесі ұрғанда жыламаса да, шешесі ұрған уақытта тіпті жылауық. Әке жылағанға қарамайды, ал шешесіне қарсы кейде бұның иемі бар. Бас қорғаудың жылауы. Қазірде де бақырып, бар даусымен шырқап, азан-қазан қылды. Шешесінен босап барып, сол жақтағы биік сүйек төсектің үстіне секіріп шығып, ет бетінен жатып жылады. Бірақ бұл жолы қанша жыласа да оған қайысып, уатам деген шеше жоқ. Оны білет. Сондықтан аяқ кезде көзде жас болмаса да, өтірік анда-санда бір бақырып қойып жатыр. Өзі де жылауынан жалыға бастады. Енді тағы да ойнақы тентек мінезіне бой ұрып, жылаған боп жатып, әредікте қысқа ғана «Ойбай бауырым!» деп қояды. Бір-екі рет қайырып, көзінің астымен шеше жаққа қарап жатыр. Қозғалған кісі көрінбейді.
Сондықтан тағы бір бақырып қойып, соның артынан және бір тың бәлені шақырып жынды ұлғайтты. «Ойбай, бауырым, абай!» деп қойып сұңқ етті. Абай басы ауырып жатса да еріксіз күліп жіберді. Оспан енді байқады. Шешесінің үлкен, толық денесі қайта қозғала бастады. Ол тұрғалы жатыр екен. Тағы бір тықырдан болатынын біліп, шешесі тұрып болғанша Оспан төсектен ырғып, «Ойбай, бауырым, абай, абай, абай!» деп есікке қарай атқып берді. Шешесі тұрып алып ұмтылайын деп еді, болмады. «Әй, кім барсың? Ұстап әкелші ана жындыны!» деп еді. Оспан есік алдында қайқаңдап, секіре түсіп, шеткі үйлер жаққа қарай зыта жөнелді. Тыстан шешесінің бұйрығын естіп, мұны ұстап әкелгелі тап берген үлкен ағасы Тәкежанды көріп қапты. Абай осыдан бір талай ұзақ ауырды. Алғашқы күндер біреу ұшынған деп, біреу соқпа деп, тағы біреу сүзек деп әртүрлі топшылағанымен дәл басқан ешкім болған жоқ. Әсіресе ем істелген жоқ. Жалғыз-ақ алғаш жығылған күннің ертеңінде әжесінің бұйрығы бойынша бір қартаң қатын күн батарда Абайды далаға алып шығып, жаңа сойған қойдың өкпесімен қақты. Бетіне су бүркіп, үшкіріп, «Кет, бәлекет, кет! Көш баламнан, көш!» деп батып бара жатқан қып-қызыл күнге қаратып қойып, бірдеме ем істеген болды. Ұшықтаған еді. Абай буындары қалтырап, басы айналып зорға шыққан. Көзі бұлдыр татқаннан ба, әйтеуір қазіргі бар дүниенің қызылы бұрын бұл көрмегендей бір түрлі ерекше көрінді. Ертегі ме, түс пе, әйтеуір бір басқаша ғаламның өзгеше сурет тәрізді. 2 күн өткен соң ауыл Көлғайнардан Шыңғысқа қарай көшті. Бір талайдан бері елдің үлкендері, шаруа иелері, жайлаудың тоғы жібіді мекен, көгі жетілді мекен деп өткен кеткеннен ылғи сұрау салумен болған. Бауыр бөктер көктегенмен Шыңғыстың сырты тез жылына қоймайтын да ерте көктемейтін. Қар қалың түсетін биік сырт. Бар тобықтының мол сулы, кең жайлауы ұзақ өріс, мол қоныстары сол Шыңғыстың ар жағында. Құнанбай ауылы көшкен шамада айналадан өзге қалың ел де дүрк көшкен. Ойдағы мол шалғынды қыстаулық жер Жидебай, Мұсақыл, Шүйгінсу сияқты қорықтардан да ағылып көшіп жатыр. Әр ел тұс-тұсындағы Ақбайтал, Көлденең, Жігітек, Шатқалаң, Бөкенші сияқты асуларға қарай беттеді. Шыңғыстағы кей асулардың аттары таудың сол тұсын иемденген ру атымен аталады. Жігітек, Бөкенші деген сондай аттар еді. Бөкенші асуына Қодар қыстауы мен Жексен қыстауының аралығындағы кең сайды өрлеп баратын. Сау болса, Абай көшті көңілді өткізіп асыр салар еді. Көктемде Шыңғыс асып жайлауға көшу үлкен атаулыға, әсіресе шаруа адамдары мен жоқшылықке соншалық ауыр, ұзақ бейнет көрінгенмен балаларға сейіл сияқты. Абайда бұрынғы жылдар осы Көлғайнардан сонау алыс сырттағы Байқошқар өзеніне жеткенше 10 шақты көшіп баратын сапарды қызығы бітпес қан базардың көшкеніндей көретін. Биыл да көшу солай. Жолдағы белгілі қоныстар Талдыбұлақ, Барлыбай, Қызылқайнар, кей қонысқа таңертең кеп қона сала, кешке тағы көшеді. Үдере көшу. Кей қоныста бірді-екілі күн отырар-отырмастан кетеді. Үлкен үйлер тігілмей Ұраңқай, Абылайша, Жаппа, Итарқа деген неше түрлі кішкене, тар, аласа күркелер тігіледі. Әркім өзі сүйген үйшігін тұрғызады. Жалпақ ел, бар ауылдар осы жайлауға көшу сапарында балалардың ауыл-ауыл, күрке-күрке деген ойынын ойнап жүрген сияқтанады. Қыс пен көктем, күздеуде бір-бірінен алыс жүретін ауылдар осы сапарда қоныс жағдайымен әлде қайдан түйісіп, қым-қуыт араласып қонысады. Адамдары, малдары, күркелері де қосылып, бір ауылдан бір ауылды айырып та болмайды. Өзгеге жеңіл болса да, осылайша болған көшу қойшы, қозышы, жылқышыларға аса бір тынымсыз бейнет, масыл күндер болды. Біреудің жылқысына көш аттар, саяқ сандырақтар кетіп қалған. Біреудің қойына бір ауылдың қозысы жамыраған. Қой мен қой араласып, шатасып кеткен. Осындай қарбаласта бармақ басты көз қысты боп, талай момынның тоқты торымы сотқар ауылдардың жемі боп жүреді.
Өзінікін жеуге үнем ғып, кісіден кірген қоспа, кірме болса, соны түн баласында ақтармалап, шикілі пісілі домалатып, қылғып салып отыратын малқорда бықсық байлар талай бәле басы атқа мінерлер болады. Осы сапарда көп елдің қауырт көшімен қатар жаңағыдай үйіле қонуына себеп болатын тағы бір нәрсе, сыртта алғашқы күндерде қасқыр қатты болады. Елсіз болғандықтан осы өңірде тау сыртында күшіктеген қасқыр ел келгенше тышқан, суыр аңдумен күн көріп жүрсе, енді мал қаптаған уақытта түн баласында тыным бермей құйындай соғатын. Көп ауылдар түн бойы қотандарын атпен күзетіп, ауыл-ауылдың шеттеріне үзбестен лапылдатып оттар жағып отырып, айқай-шумен таңды таңға ұратын. Осының бәрі жайлауға көшу сапарын жайшылықтағы, өзге мезгілдегі, өзге тұрмыстың баршасынан басқаша ғып жібереді. Күндіз болса, барлық жұрт ат үстінде. Еркек атаулы көш бойында қолдарына найза, сойыл, айбалталарын ұстай жүреді. Бұл көріністе жалпы көшу сапарын жортуыл жорыққа, шеру мен аттанысқа ұқсатады. Бірақ дәл биылғы жылдағыдай қайталанған осы көштер Абайға ең бірінші соншалық мазасыз бейнет боп өтті. Оны меңдетіп жеңген ауру да жоқ, бірақ сау да емес. Жүрейін десе көзі қарауытып, басы айналып құлап қалады. Бұның ауруына қарап көшпей отыруға болмайды. 3 күн 4 күнде Ұлжанның үйіне бірақ соғатын Құнанбай көбінесе сұлу тоқалы Айғыздың үйіне қонады. Оқта-текте бәйбішесі Күнкенің қасында болады. Ол бөлек ауыл, соның көшімен жүріп кетеді. Баласының сырқатын алғашқы кезде бір рет сұрастырды да, кейін ұмытқан сияқтанды. Абай атқа міне алмайды. Жүк артқан түйеге мінгізуге, жүк құлап, түйе жығылса мерт болады деп, шешесі оған да мінгізбеді. Кәрі әже мен Ұлжанның ортасында жалғыз арба бар еді. Тегі бұл ел көшпелі болғандықтан арба дегенді білмейтін. Тобықты ішіне ең алғаш келген арба осы Зеренің, Құнанбайдың кәрі шешесінің көк арбасы десе де болады. Құнанбай аға сұлтан сайланған сапарында шешесіне «Көшкенде осыған мін» деп Қарқаралыдан әдейі әкеп еді. Таулы жерде атпен жүру бұл күнде Ұлжанға да қиын болатын. Ол ұлғайып, еті ауырлап қалған. Енді Абай жайын ойлай келгенде Ұлжан өз тыныштығын қойды да арбаға, әжесінің қасына Абайды мінгізетін болды. Өзі бір жуас торы биеге мініп, ылғи осы арбаның қасында жүріп отырды. Жайлауда Құнанбай ауылының көбірек орнығып отыратын қонысының бірі Ботақан ошағы. Көлқайнардан осыған кем жеткенше 20 шақты күн өтті. Сол 20 күн ішінде жол бойы сүле науқас қалпынан айықпаған Абай енді ғана анықтап тәуір бола бастаған сияқты. Өздігімен түрегеп жүруге, кіріп шығуға да жарады. Енді көңілде айығып, бұрынғы балалық шаттығын да, ойын ермегін де тапса керек еді. Бірақ ғажап. Биылғы жыл, әсіресе соңғы көп күндер ішінде Абай балалықтың қызу ермегінен, қызығынан шеттеп, салқындап қапты. Тіпті балалығынан айырылыңқырап қалғандай. Әлде аурудан тұрғандағы ма? Немесе соңғы уақыттар көңілінен кешкен ауыр сезім, терең азап салдары ма? Әлде тіпті балалық өтіп, үлкендікке қарай бой ұрғандығы ма? Аралықта белге соққандай бір дағдарыста қалған сияқты. Биыл Абайдың жасы 13-ке толған еді. Денесі де бір аралық кейіпте, бойы өскен, қол аяғы ұзарған. Мұрны шолақтау болушы еді, биыл біраз ұзарып қалыпты. Бет бейнесі баладан гөрі ірілеңкіреп, бала бозбалалық қалпына бейімденген. Бірақ әлі сол мүсінде үлкендік жоқ, толық, балғын емес. Сидиып, арықтап, құр созылған сияқты. Күн көрмей өскен реңі солғын, бойшаң ғана өсімдік бейнелес. Бұрын қара болушы еді, бетінің қызылы да бар еді. Қазірде қаладан қайтқандық және ауру қосылғандық бар ма, әйтеуір бозғылданған. Сұйықтау қоңыр шашының арасынан бас құйқасы да қылыңдатып көрінеді. Ода ауырғандық пен күн көзінде болмағандық белгісі. Абайдың осы сияқты қалпына ендігі мінез машағы да бір алуан боп өзінше үйлесті. Ол атқа мініп жүруге жарағанмен үйден көп шықпайды. Өзге баладан гөрі басқа бір ермек, бөлек бір дос тапты. Онысы әсіресе әжесі. Одан қала берсе шешесі. Абай биыл ғана анық бағалады.
Бұның әжесі бір түрлі шебер әңгімешіл екен. Қызық сөйлейді. Әңгімесінің барлық жерін дәмді қып, қызықтырып айтады. Әуелі Абай ауыра бастағанда бір күні кешке ұйықтай алмай жатып, әжесінен әңгіме айтуды сұрады. Сонда ол ойланып отырып, бұлдыр-бұлдыр күн өткен, бұрынғыдан кім өткен? Деп кішкене тақпақтап бастап еді. Абай соны ұғып қапты. Келесі жолы әңгіме сұрағанда әжесін тізесінен ақырын қағып, бұлдыр-бұлдыр күн өткен, бұрынғыдан кім өткен? Деп тағы да әңгіме тілегенін білдіруші еді. Әжесі әуелде көп-көп ертектер айтқан. Еділ жайық, жұпар қорығы, құла мерген бәрі де айтылды. Оның әңгімелерін түсте де, кешке де, тіпті көш бойы да Абай айтқыза беретін болды. Бертін келе тәуір болып алған соң әжесінен тағы бір әңгімелер тапты. Ол осы ел ішінде Зеренің жасынан бергі көргені, естігені жайындағы әңгімелер. Ел мен елдің шабысы, таласы жайында бір талай күндер айтты. Осыдан 20-30 жыл бұрын Найманның осы елге, осы ауылға шапқанын, сонда Бостанбек деген өзінің асыранды баласы өлгенін және Найман қолынан осы ауылға тұтқынға түсіп, жыл жарымай кісенде жатқан Қожамберді деген ақын жайын айтады. Соның көп өлеңін шұбыртады. Басқа да Қарашор шапқан сияқты шабысты, жортуылды айтады.